Және осы Германияның Айфель қаласында Гитлердің бункері әлі күнге сақталған. Тереңдігі 60 метр, ұзындығы 110 метр болатын жерасты құрылысы 1936 жылы салыныпты. Құрылысқа қатысқан жұмысшылардың барлығы артынша Бухенвальд концлагеріне жіберілген. 1944 жылға дейін бункерде Гитлердің өзі тұрып, әскери операцияларды бақылап отырған. Қазір бұл жер қызыл кітапқа енгізілген жарғанаттардың мекені. 1944 жылы Германия әскері жеңіле бастағанда бункерге жергілікті халық тығылған. Бірақ 1944-1945 жылдары ақш пен Франция әскерлері бункерді бомбалағанда ішінде бейбіт тұрғындар қаза тапты. Бұл батыс Германиядағы тарих кітабына енгізілген бункердің бірі. Соғыстың зардабын ұрпақ есіне салып тұратын мекен. Неміс халқы мұндай қасіреттің енді қайталанғанын қаламайды. Әлемде тек бейбітшілік болсын.